армысыздар, Алматы телеарнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар студияда мен аяулым көлжігіт және әріптесім Бұлбұл Қалнұрқызы. Бүгінгі шығарылымнан көретіндеріңіз. Қостанай облысына қарасты Соколовская шахтасында жұмысшы қаза тапты. Қайғылы жағдай қалай болған? Ақшадан қағылып көліктің кейбір бөлшектерінен айырылып қалған, бұзылған машиналарын жөндетеміз деп сан соққан шымкенттік жүргізушілердің ісі неге сылбыр жүріп жатыр? Алматыға жұмыс сапарымен келген үкімет басшысы инженерлік және әлеуметтік инфрақұрылымдарды аралады. Премьер-министр жауаптыларға қандай пәрмен берді? Петропавлда тасқын салдарынан апатты деп танылған 165 баспана бұзылып жатыр. Сүрілген үйлердің орнына не салынбақ? Өңірдегі ахуал сәлден соң. Қостанай облысына қарасты Соколовская шахтасында жазатайым оқиға болды. Бұған дейін мұнда 280 метр деңгейде жару жұмыстары жүргізілген еді. Аталған әрекеттен кейін тастарды жинау кезінде тау-кен жынысының кесегі опырылып кетіп жұмысшының үстіне құлапты. Салдарынан азамат ауыр жарақат алып оқиға орнында қаза тапқан. Қайғылы жағдайды Соколов Сарыбай өндірістік бірлестігі хабарлады. Олар жұмыс барысында опат болған қызметкердің отбасына қажетті көмек көрсететіндерін мәлімдеді. Аталған іске қатысты тергеу басталды. Ал Қызылорда облысындағы балабақшаларда балаларға жарамдылық мерзімі өткен тағамдар беріліп келген. Сорақсы сол Байқоңыр қаласы, Сырдария және Жалағаш аудандарындағы мекемелерге тексеріс жүргізген мамандар тамақ өнімдерінен ішек таяқшаларын тауыпты. Мерзім өткен кондитерлік және сүт өнімдеріне тексерістен кейін тыйым салынып отыр. Сондай-ақ Шиелі ауданында 4 мекеме тиісті талаптарды сақтамай, яғни санитарлық-эпидемиологиялық қорытындысыз қызмет көрсетіп келіпті. Тағы бірнеше ауданда балабақшада болмаған балаларға қызмет көрсетілді деп ақы төленіп, бюджеттен 22 миллион теңге көлемінде негізсіз қаржы алынған. Заң бұзушылықтың тағы бірі Сырдария ауданында да анықталып отыр. Мұнда 11 тәрбиеші жалған дипломмен жұмыс істегені белгілі болды. Қызылордалық тәрбиешілер жалған дипломмен алдаса, шымкенттік жүргізушілер алаяқтардың арбауына түсті. Мұндағы темір тұлпар иелері бұзылған көліктерін жөндетеміз деп сан соғып қалған. Олар автомобильдерін орталыққа сеніп тапсырып, тіпті көрсетілмеген қызмет үшін алдын ала ақша төлеп үлгеріпті. Бірақ көліктердің жағдайы сол қалпы, қаражатта қайтпаған. Тіпті кейбір қосалқы бөлшектер қолды болған көрінеді. Азаматтарға қайтпек керек, істі созбалаңға салған полиция неге қамсыз? Өңірдегі тілші айтады. Меруерт бұл көлікті былтыр 3 миллион теңгеге сатып алған, содан бір қапталын соғып, тамызда осы орталыққа келіпті. Мұндағылар 1 миллион 150 мың теңгеге 50 күннің ішінде бәрін мінсіз етіп жөндеп береміз деп уәде берген. Бірақ не берген ақша, не жөнделген көлік жоқ. Магнитофоны да жоқ, аккумуляторы жоқ, кондердің компрессоры жоқ, моторым да жоқ. Маған іштегілерді көрсетіп жатыр, бірақ ол менікі емес та. Осылай далаға шығарып тастаған, істемеймін деді, ақша да жоқ деді. Бұл орталықтан зардап шеккен жалғыз меруерт емес, алданғандар саны 10-нан асады. Орталық қызметкерлері сол 10 адамның бәрінен көлікті тездетіп шығару үшін ақшасын алдын ала төлетіп алыпты. Аталған деректі дәлелдеп, азаматтарда құзырлы органның есігін талай қаққан. Бір сыбайлас бір бар сияқты, осы жерде милициямен ба, немесе жоғары жақпен ба, қалайша бұл жұмыс істей береді та, бұлай тоқтамайды та. Бұны қайтсек те 190 статьяға мен жазалау бұның мақсаты. Мен ақшамды алам ба, алмайым ба, бұл екінші, үшінші сұрақта маған бұны тоқтату керек. Ал орталық қожайыны көлік жөндетуге келген ешбір азаматпен қағаз жүзінде келісім шарт жасаспапты. Онысын тұтынушыларға жаңадан іс бастағанмен байланысы деп түсіндірген. Ал ақшасы төленген көліктердің уақытылы жөнделмеуіне азаматтардың арыздануы себеп дейді ол. Ол кісі заявление жазған бір адам. Балдарын бәрін медицинаға қамытқан. Папасына айтқам, істемеймін деген. Неге деген? Неге деген? Неге дегенде мен айттым, сен балдарың осындай, маған 800 теңге штраф салғыз дедім. Содан кейін істеп бермеймін дедім. Азаматтардың ақшасын алып, дұрыс қызмет көрсетпеген орталыққа жазылған арыздың неге қысқарып кете беретінін қалалық полиция басқармасы былай деп түсіндірді.
Қала тұрғынның арызы бойынша Абай ауданының полиция басқармасымен тексеру жұмыстары жүргізілді. Нәтижесінде оқиғада қылмыс құрамының болмауына байланысты жайт бойынша азаматтық сотқа шағымдануға болатындығы туралы түсіндірілді. Алдандық деген тұрғындар енді сотқа арыздан бақ, олар осылайша өздерін сан соқтырған орталықтың жұмысын тоқтатпақ ниетте. Назерке Күбасова, Александр Крапивкин, Алматы телеарнасы, Түркістан облысы. Абай облысында былтыр жазда болған алапат өртке қатысы бар деген күдікпен Семей Орманы резерваты филиалының директоры ұсталды. Ішкі істер министрлігінің дерегінше аталған іске 20 адам күдікті деп танылған. Полиция ұсталғандардан 10 шақты текше метр ағаш, өңдеу станоктарын, қомақты қаражат пен құжаттарды тәркілепті. Тергеу жұмыстары әлі де жалғасып жатыр. Естеріңізге салсақ, облыстағы алапат өрт салдарынан 60 мың гектардан аса орман алқабы күлге айналып 14 адам қаза тапқан еді. Тінту жүргізіліп, орланған ағаштардың ондаған текше метрі, ағаш өңдеу станоктары, ақша және құжаттар тәркіленді. Филиал директоры және қылмысқа қатысушылар уақытша ұстау изоляторына қамалды. Сондай-ақ, олардың лауазымдық өкілеттікті асыра пайдалану, пара алу, мүлікті жымқыру фактілеріне қатысы бар жоғы тексеріледі. Қазіргі уақытта тергеу жалғасуда. Басталған жобаларда аяқтау маңызды. Бүгін Алматыға келген премьер-министр Олжас Бектенов жауапты құрылым басшыларына осылай деді. Үкімет басшысы жұмыс сапары барысында президенттің түрлі саладағы маңызды тапсырмаларының орындалуын қадағалап, жұмыс барысымен танысты. Әсіресе инженерлік және әлеуметтік инфрақұрылымды жаңғырту процестеріндегі жасалған жобаларға баса назар аударылды. Нысандарды аралау кезінде жергілікті билік өкілдері мен сарапшылар үкімет басшысына өзекті жобалар жайлы ұсыныстарын білдірді. Былтыр мегаполисте 117 шақырым жаңа су құбыры жүргізіліп, 46 шақырымы жаңғыртылды. Бұл Алматы тұрғындарының 99,3%-ын орталықтандырған сумен қамтамасыз етуге мүмкіндік беріпті. Бүгінгі жұмыс сапарын сорғы станциясынан бастаған үкімет басшысы тұрғындардың тіршілік нәрімен қамтылуы әрі резервтік су жүйесінің салыну қарқынымен танысты. Сондай-ақ Олжас Бектенов халыққа сапалы ауыз су тұрақты берілу қажет екенін ескертті. В рамках выполнения работ өнімділікті 1,5-2 есе арттыру үшін сорғы жабдықтарын ауыстыру, резервуар реконструкциялау, қосымша 4 ұңғыманы бұрғылау жұмыстары жүргізілуде. Бұл Медеу ауданының оңтүстік бөлігін 2 тәуелсіз көзден кепілді сумен қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Бұл Талғар жерасты су жинағышы мен Медеу сүзгі станциясы. Премьер-президент тапсырған жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында тұрғызылған нөмірі 97-ші мектеп гимназиясына барды. Айта кетейік, бұл нысан бұрын апатты жағдайдағы білім ордасының орнына салынған. Заманауи технологиялардың негізінде бой көтерген ғимарат мерзімінен ерте қолданысқа берілмек. Айта кетейік, елде жайлы мектеп жобасының аясында салынған нысандар қосымша 700 мыңнан астам орынды қамтиды. Қазіргі уақытта 85% жұмыс орындалды. Сейчас абаттандыру жұмыстары жүргізілді, және ішкі жұмыстары жүргізілді. Жаңа жобада, жаңа мектепте бізде актовый зал бар, екі спорт зал бар. Біріншісі үлкен спорт зал, үлкен балаларға, үлкен оқушыларға, екіншісі бастауыш балаларға. Үкімет басшысы халықаралық білім беру корпорациясына да барды. Оқу ордасында премьер-министр ғылыми топтардың жұмысы және олардың еңбектерінің қала мен ел үшін маңыздылығы және қолданыс өрісін кеңейту мүмкіндіктерін талқыға салды. Қазір мекемеде 14 мыңнан астам азамат білім алады. Ерекшелігі біздің корпорацияның, біздің құрылымға екі мектеп, екі колледж, екі оқу орны кіреді. Оның ішінде жаңағы екі мектеп, ол біреуі Казгаса мектебі деп айтамыз. 20 жылдан бері біздер барлық өзіміздің корпустарымызды жаңартып отырмыз. Ішіндегі материалдық базаны өте жоғары деңгейдегі жаңартып отырмыз. Оның бәрі болашақта мына біздің білім алушылар, түлектеріміз осы қазіргі заманауи мағлұматтарға бәрін білім алу үшін сол үшін жасалған. Сондай-ақ Олжас Бектеновке жаңа сейсмикалық жағдаймен қаланың инфрақұрылымын зерттейтін зертханалар көрсетілді. Үкімет әлеуеті бар жобаларды қолдауға және қаржыландыруға баса көңіл бөлуді тапсырып, жоғары ғылыми техникалық комиссияның жұмысын қайта құру қажеттілігіне назар аударды. Әйгерім Пернебек, Жақсылық Тілепберген, Алматы телеарнасы.
Петропавлда апатты деп танылған 165 үй бұзылып жатыр. Олар қаланың су тасқынынан зардап шеккен бөлігінде орналасқан. Мұнда 1300 ғимаратты топан су басқан еді. Әзірге өңірде апат салдарын алдын ала бағалау жұмыстары жүргізілді. Ал сүрілген жеке сектордың орнына не болады? Табиғи апаттан кейін аймақ қалай қалпына келтіріледі? Тілші тарқатады. Вот наш дом новый. Совершенно толком мы не пожили. Вода наделала горе нам всем. Чурсиндер отбасының бұл баспанаға қоныстанғанына 10 жыл ғана болған. Тасқын кезінде су деңгейі шатырға дейін көтеріліп, үйдің іргетасының бір бөлігін шайып кетіпті. Техникалық тексерістердің қорытындысы бойынша үй апатты деп танылды. Енді бірер күннің ішінде сүру жоспарланған. Оценщики быстро сработали. Бағалаушылар тез жұмыс істеді. Олар үйге кіріп, барлық жиһаз бен жабдықты жақсылап суретке түсірді. Сонымен қатар тез арада құжаттарды рәсімдеп, әкімдікке тапсырды. Ал біз жақсы үй алдық, бізге ұнады. Аумағы да жақсы. 10 сотық. Үйде барлық жағдай жасалған. Өңірді қарғын су басқанда қатты зақым келген Падгара ақшам ауданы болды. Бұл аумақта облыстың өзге аудандарынан келген механикалық бригадалар жұмыс атқарып жатыр. Мәселен, Уәлиханов ауданының жұмысшыларына сеніп тапсырылған аумақта 146 нысан зақымданса, оның 115-і апатты деп танылған. Әр үйді бұзу процесі бойынша акт тіркейміз. Бұл пәтерге алмасу келісім шартын мақұлдайтын құжат. Арғарай жұмыс жалғасып жатыр. Қазіргі таңда біз 115 үйдің 45-ін бұздық. Орайда жақсы. Бәрін тамыз айында тәмәмдаймыз деген үміттемін. Үйлері апатты деп танылып, баспанасынан айырылғандарға жаңа үй Бірлік ықшам ауданынан беріліп жатыр. Онда 700 тұрғын үй салу жоспарланса, оның 150-інің кілті табысталып үлгерген. Қалада 2000-нан астам үй су тасқынынан зардап шеккен, олардың 1500-і тұруға жарамсыз. Қазіргі таңда үш ауданда орналасқан 540-қа жуық үй бұзылды. Бұл жұмыстар соңына жеткенге дейін жалғаспақ. Сонымен қоса бұзылған үйлердің орындары тазартылып, олардың орнына жасыл кеңістікте ағаштар отырғызылады. Айта кетейін, топан су басқан кей тұрғын үйде бағалау жұмыстары қайта жүргізіліп жатыр. Табиғи апаттың салдарын жою күзге дейін аяқталады деп жоспарланған. Қазір онда 600-ге жуық адам еңбек етуде. Күлмарал Изатқызы, Нұргүл Алина, Асар Ербұлан, Алматы телеарнасы, солтүстік Қазақстан облысы. Бүгінгі саудада доллар 4 теңгеге арзандады, ал әлемдік мұнай бағасы керісінше көтеріліп жатыр. Жаһанда қара алтын құны қымбаттағанда теңге позициясы неге күшеймеді? Ал ұлттық валюта құбылмалы фазаға кірген тұста экономистер қандай болжам айтып отыр? Сан сауалға сарапшы Айбар Олжай пікір білдірді. Соңғы уақытта Қазақстан қор биржасында мемлекеттің бюджет қажеттіліктері үшін ұлттық қордан долларды конверттеуден кете бастауы өзінің коррекциясын енгізді. Негізі бізде теңгенің мұнайдың қазіргі бағасына шаққандағы әділетті құны сол 480 теңгеде еді. Сол өзінің құнына қайтып келді. Неге бұған дейін теңге кішкене теңге курсы жоғары болды деген келсек, ол енді ұлттық қордан бюджетке Қазақстан қор биржасында долларды сату, яғни теңгеге айырбастап бюджетке жіберу процесі жүреді. Қазір ол қысқарды. Бірақ күзге таман тағы да осы үрдіс жалғасуы мүмкін. Себебі қаза тамыр акцияларына қатысты конверттеу жүруі мүмкін жаңа жылға дейін. Сондықтан алда қайтадан теңгенің күшеюі күтуге болады. Енді көп болмаса да 460 теңгеге дейін. Сондықтан қазіргі 480 тіпті 490 болса да оған бір қатты уайымдайтын девальвация болады деп ойлайтын қажетті ешқандай бір негіз жоқ. Себебі теңгенің өзінің әділетті фундаменталды курсы, егер мұнайдың қазіргі бағасын 82-85 теңгеге алатын болсақ, осындай болып тұр. Құрметті көрермен, жаңалықтардың екінші жартысынан көретіндеріңіз. Үйлерін су басқан риддерліктер болған жайтқа су электр станциясын кінәлап отыр. Жауапты тарап неге кінәсін мойындамаған? Берілген өтемақы неге мардымсыз? Балқаш көлі тартылып барады. Соңғы жылдары су айдынының 2 метрге дейін төмендеп кетуіне не себеп? Мамандар мәселені қалай реттеуді ұсынып отыр? Алматыдағы Аялы әлеуметтік қызмет орталығы мүмкіндігі шектеулі 245 азаматқа қолдау көрсетуде. Мекемеге қалай тіркелуге болады? Қандай қызмет түрлері бар? Тікелей эфирде жаңалықтар.
Қоғамға бейімдеу, медициналық, психологиялық көмек, тұрмыстағы дағдыларға үйрету. Бұл 35 жылдан бері мүмкіндігі шектеулі жандарға қамқорлық жасап келе жатқан Аяла әлеуметтік қызмет орталығының негізгі міндеттері. Қазір аталған мекемеде Алматы қаласының 245 азаматы қызмет алып жүр. Талай ата-ананың үміті болған орталықта оңалту шараларынан кейін беті бері қарағандар көп пе? Мұнда қалай тіркелуге болады? Бұл жөнінде Алматы қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар басқармасына қарасты Аяла әлеуметтік қызмет орталығы коммуналдық мемлекеттік мекемесінің директоры Нұрғайым Дүйсенбаевадан сұрап білсек. Нұрғайым Тоқанқызы, қош келдіңіз. Кеш жарық. Жақсы, жалпы медициналық әлеуметтік мекемелерге азаматтарды қалай қабылдайсыздар? Орталық туралы айтып берсеңіз. Аяла әлеуметтік қызмет орталығы 1989 жылда негізі қаланған. Ол кезде аймақтық орталық ретінде құрылған. 2005 жылдан бері осы арнаулы әлеуметтік қызметті көрсету күндіз болу орталығы болып табылады. Бүгінгі таңда 245 қызмет алушы бар. Біздің орталықта 1,5 жастан 18 жасқа дейін және 18 жастан асқан мүмкіндігі шектеулі, мүгедектігі бар, тірек қимыл аппаратында ақауы бар және психоневрологиялық ауытқулар бар, мүгедектігі бар жандарға арнаулы әлеуметтік қызмет көрсетумен айналысады. Енді халық әлеуметтік қорғау саласындағы жартылай стационарлық үлгіде және үйде әлеуметтік қорғау қызмет көрсету стандарттарына сәйкес және арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету ұйымдарының қағидаларына сәйкес бізге келетін қызмет алушылар, жаңағы қызмет алушылардың заңды өкілдері тұрғылықты жері бойынша халыққа қызмет көрсету орталығына немесе аудандық жұмыспен қамту бөліміне барып жаңағы қызмет алушы деп танылған адамның деректерін ұсынады. Ол жаңағы сол жұмыс бөлімінің маманы есеп іздейді, автоматтандырылған ақпараттық жүйеге сол кісі туралы деректер енгізілгеннен кейін жаңағы қызмет алушының заңды өкіліне электрондық цифрлы қолтаңба арқылы әлеуметтік қызметтер порталына тіркелуге және мекемені таңдауға хабарлама жіберіледі. Енді біздің жағдайда жаңағы қызмет алушының заңды өкілі болады, алдын ала келіп, мекеме немен айналысады, қандай қызмет түрлерін көрсетеді, сонымен танысып кетеді. Жақсы. Қазіргі уақытта сіздердің мекемелеріңізде 245 қызмет алушы бар екен. Жалпы орталықтағы оңалту шараларынан кейін беті бері қарағандар, оңалғандар көп пе? Осы жөнінде айтсаңыз. Иә, біздің мамандардың, білікті мамандардың кешенді көрсетілген қызметтерінің нәтижесінде көптеген балалар әртүрлі жаңағы қала шеңберіндегі, республика деңгейіндегі спорттық, емдік дене шынықтыру іс-шараларына, мәдени іс-шараларына қатысады және де арнайы бағдарламамен арнаулы әлеуметтік қызметтер түрлерін алады. Жаңағы стандартымызға сәйкес әлеуметтік тұрмыстық, әлеуметтік медициналық, әлеуметтік педагогикалық, психологиялық, еңбек, мәдени, экономикалық, құқықтық қызмет түрлерін алады. Және әр баланың жеке қажеттіліктерін ескере отырып, даму деңгейіне қарай арнаулы әлеуметтік қызмет көрсетумен айналысады. Жақсы, рахмет. Сауалдарымызға жауап бергеніңіз үшін алғыс білдіреміз. Рахмет. Еске сала кетейін, хабарымызға келіп, маңызды сауалдарға тұшымды ақпарат берген Алматы қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар басқармасы Аяла әлеуметтік қызмет орталығы коммуналдық мемлекеттік мекемесінің директоры Нұрғайым Дүйсенбаева болды. Біз жалғастырамыз. Үйлерін су басқан Шығыс Қазақстан облысы Риддер қаласының тұрғындары болған жайтқа жергілікті су электр станциясын кінәлайды. Оқиға былтыр желтоқсан айында болған еді. Жұрт қыстың қақаған суығында тілсіз жаумен өз беттерінше қолдан келгенше күрескен. Ал жауапты тарап кінәні мойнына алмапты. Тек жақында ғана өтемақы төлеуге кіріскен. Алайда зардап шеккендер қаражат мөлшері шығынды толық жаппайды деп шығым айтып отыр. Мәселенің мән-жайын толығырақ тілші тарқатады. Қыста болған тасқыннан зардап шеккендердің бірі Александр Пляшков. Тұрғының сөзінше үйдегі су деңгейі жарты метр биіктікке көтерілген. Салдарынан баспанасындағы бар техника мен жиһаз түгелдей бөлініпті. Қала тұрғыны су әп сәтте үйлерді басып қалды. Біздің өзіміз сыртқа рең шығып үлгердік деп болған оқиғаны тағы бір еске алды.
Оқиға түнде болды. Еден астындағы шүмектен су кетті деп ойладық. Төменге түстім. Бірақ бәрі кеш екенін түсіндім. Су деңгейі көтеріліп кетіпті. Біз терезеден секіріп шықтық. Сол сәтте баратын жер де болмады. Александр Пляшковтың жұбайы Ольганың инсульт алғаннан кейінгі жағдайы әлі тұрақталмапты. Себебі қыстағы жай денсаулығына кер әсер еткен, ал тасқын салдарымен шама-шарқынша күрескен тұрғындардың сөзінше су электр станциясының өкілдері кеңес айтумен ғана шектеліпті. Здесь, женщина, вы окна открывайте и двери открывайте. Мороз 30 градусов, мы откроем и будем жить. Тұрғындардың баспанасы әлі кеуіп те үлгермеген. Ал бұндай мәселе көршілердің әр қайсысында бар. Сондай жандардың бірі Әзия Шкененбаева. Тасқын су тұрғынның баспанасын толығымен алмаса да, жертөлесін толтырып кетіпті. Біздің подвал кеппейді, мен үйдің ішінде сырыс. Сондықтан Құдайдың құтты күні ол кілем төсеніштерін далаға шығарып жая деген. Ал тұрғынның баспанасы қазір жөндеуді қажет етіп тұр. Себебі үйдің іргетасы мен дуалдарына да зақым келген. Ал жауаптылар бұл шығынға бар жоғы 112 мың теңге бөліпті. Пляшковтар әулеті болса 1,5 миллион алған. Бірақ мұның өзі жеткіліксіз дейді тұрғындар. Вы сами понимаете, что... Өздеріңіз түсініп тұрғандай, қаражат жеткіліксіз. Тек еденді ғана жөндейміз бе? Еден, тіреуіштер, барлығын қайтадан тұрғызу керек. Ал жергілікті су электр станциясының өкілдері зардап шеккен 4 отбасыға бас аяғы 5,5 миллион теңге өтемақы беріп, енді ешкімнің алдында қарызымыз жоқ деп отыр. Расследование было проведено. Тергеу жүргізілді. Жауапты мамандардың барлығы түгелдей қатысты. Барлығы нұсқау бойынша болған. Ешқандай заң бұзушылық байқалмады. Біз әкімдіктің сұрауы бойынша бір реттік төлем жасадық. Түсіністік танытуға тырыстық. Зардап шеккендерге өтемақы төледік. Сол себепті кәсіпорын өкілдері ешқандай қосымша қаражат жайлы әңгіме туындамауы тиіс дейді. Олардың сөзінше мәселенің барлығы өзен арналарының уақытылы тазармағанынан, жағалауларды бекіту жұмыстары жүргізілмегендіктен болыпты. Ал тұрғындардың сотқа жүгінуге құқығы бар, мәселенің нүктесі сонда ғана қойылмақ. Рүстем Айткарым, Руслан Мухамедияров, Алматы телеарнасы, Шығыс Қазақстан облысынан. Ал Балқаш көлі керісінше тартылып барады. Арнасынан аспақ түгілі өз деңгейіне жете алмай тұрған көл тағдырына табиғат жанашырлары алаңдаушылық білдіріп дабыл қағып жатыр. Су айдынның мұндай халге түсуіне не себеп? Мәселенің мән-жайын өңірдегі тілші тарқатады. Қазақстанның туризмін түлетеді деп көпшілік атой салатын Балқаш көлінің болашағы елді алаңдатуда. Өйткені көл деңгей соңғы жылдары 2 метрге дейін түсіп кеткен. Биылдың өзі 15 сантиметрге ғана молайыпты. Көлдің тартылуы ондағы тіршілік иелерінде айталықтай зиян тигізіп отыр дейді ғалымдар. Балық шаруашылығы ғылыми өндірістік орталығының Балқаш бөлімшесін басқаратын Еркінбек Құматаевтың айтуынша, бұл экологиялық мәселе. Ақпар үшін айтайық, 2021 жылдан бастап көл айтарлықтай тартылып, балық азайып кеткен. Су асты тіршілік иелерінің табиғи көбеюіне шайлы жағалауға жақын жерлер таяздана бастаған. Амал жоқ, қазір ғылыми орталықта балықты қолдан көбейту жұмыстары қолға алыныпты. Бірақ Балқаштың балығын молайту үшін үлкен қойма салған дұрыс дейді маман. Судың деңгейі түскен сайын на бізде гидробионттар дейміз ғой, жана балықтың қорегі бар, балықтың өзі бар. Жана балықтың ең бірінші зияны келетін су деңгейін түсу бұл балықтың ұлдырық шашуына. Яғни су деңгейі түскен сайын қамысты, жақсы сондай жайылымды жерлер, ұлдырық шашалатын жерлерде су қайтады ғой. Балық енді ол жаққа кіре алмайды. Көршілес Қытайдан бастау алатын бұл өзеннен соңғы жылдары су аз келуде дейді мамандар. Егер көл осы бетімен тартыла берсе, келешекте су жолдарының бағыттары да өзгеруі мүмкін. Бірақ әзірге ондай қауіп жоқ. В целом снижение уровня воды на озере. Су деңгейінің түсуі кеме жолдарының қауіпсіздігіне әсер еткен жоқ. Барлық маршрут сақталған. Көлдің тереңдігін үнемі тексеріп отырамыз. Қандай да өзгерістер болса, міндетті түрде алдын алу шараларын жасаймыз. Балқаш шаһары өндірістік қала болғанымен экологтар көлге маңайдағы кәсіпорындардан қауіп жоқ дейді. Бұл мақсатта мониторинг жүргізіліп, тексерісте тұрақты өтетін көрінеді. Воды в озере Балқаш, Балқаш көліне өндірістік қалдықтар ағызылмайды. Біз мұны үнемі бақылауда ұстап отырмыз. Тек су алатын кәсіпорындар бар. Бірақ инспекцияның рұқсатымен белгілі бір мөлшерде ғана пайдаланады. Оның өзінде пайдаланылған суды сүзгіден өткізіп, анағұрлым таза етіп көлге қайта құяды. Табиғи тепе-теңдіктің бұзылуына еш әсері жоқ. Балқаш көлінің болашағы іле өзенінен келер суға да тікелей байланысты. Әзірге мамандар шағын шығанақтарды азайту арқылы мәселені уақытша болсын шеше тұруға кеңес береді. Ал аралдың кебін киіп қалмас үшін билік ғалымдармен бірлесе жұмыс істемесе болмай тұрғаны тағы бар. Мақсат Бисенаев, Айнұр Бексұлтанқызы, Алматы телеарнасы, Қарағанды облысынан.
Оңтүстік Астанада 120-дан аса адам қатысқан тылды қамтамасыз ету мамандарының жиыны өтті. Ондағы мақсат әскери дағдыларды қалыптастыру мен жетілдіру деңгейін арттыру. Дайындық барысында тәжірибелі нұсқаушылардың басшылығымен міндеттілер әскери шаруашылықты жүргізу, тамақтануды ұйымдастыру, киім-кешек заттарымен қамту сынды тылды қамтамасыз ету бойынша оқудан өтті. Салтанатты жиынға қатысушыларға әскери атақтар беріліп, алғыс хаттар табысталды. Құрметті көрермен, егер бөлісер ақпарларыңыз болса, экранда көрсетілген нөмірге хабарласыңыздар, сондай-ақ әлеуметтік желідегі парақшамызда іске қосылды. Осымен бүгінге айтарымыз тәмәм. Аман, сау болыңыздар.